Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Бүгін біз анамыз екеуміз жанялық сенбі жобасы бойынша өз қолымызбен пирог, творожный запеканка деген дайындау жолымен сізбен бөліскіміз келеді. Нам потребуется сахар, мамная крупа, творог, сметана, два яйца. Әуелі, бұны дайындау үшін 1 килограмм творог аласыңдар, где-то майлығы 20-18%. Содан бұл ең жаңаған оңай әдіс. Содан кейін бәрі 6-6-дан. 6. 6 столовая ложка манка, 4-5-6. Сосын қант 6 столовая ложка, мен мана өлшеп қойғанмын, сала берем. Содан кейін 2 жұмыртқа. Где-то 4 қасық ас қасық қаймақ. Келесі ингредиент ол бір шай қасық сода, гашоны уксусы. Уксуспен дәсететіп саламыз. Болды. Енді барлық осы салған ингредиенттарды араластырамыз. Мына 15 минутке қойып қоямыз. Бұл уже дайын, қойып қойған 15-20 минутке қойып қойған. Енді осындай фасолға май жағамыз да, творог запеканканы пісіреміз. Разогретый духовка саламыз. 180 градусқа қоямыз. Болды. Міне, творожная запеканкамыз біздің дайын болды. 45-50 минуттың ішінде дайын болды. Өте дәмді, сондай нежный болып шықты. Ал мына кесіп қарадым. Кесіп, мына. Көрдіңіз бе?